Сәлем достар, біз бүгін рейтингтің барлық түрлері бойынша әлемдік қоғамдастықтағы Қазақстанның орнын анықтайтын боламыз. Рейтинг арқылы көбінесе мемлекеттің қай деңгейде өскенін көрсетеді деуге болады. Сондықтан Қазақстанның әлемдік рейтингте қандай орын алады және қай елдермен іргелес екенін анықтап көрейік. 2023 жылы Дүниежүзілік банк жан басына шаққанда жалпы ішкі өнім бойынша елдердің рейтингін ұсынды. Бұл жалпы елде бір жыл ішінде өндірілетін және халық санына бөлінетін жалпы ішкі өнімнің көрсеткіші. Рейтингке сәйкес Қазақстан 49-шы орынға жайғасты. Жалпы айтқанда 206 мемлекет қатысқан екен. 2023 жылы сыбайлас жемқорлықты қабылдау индексіне сәйкес Қазақстан өткен жылмен салыстырғанда 1-ден 19 орынға көтерілді. 38 балл жинау арқылы нәтижесінде Бразилия, Перу, Сербия, Шри-Ланка, Эфиопия, Суринам, Танзаниямен бірге 94-ші орынға жайғасты. Жалпы 164 мемлекет рейтингке қатысқан екен. 2023 жылы өмір сүру ұзақтығы бойынша әлемдік рейтингте Қазақстан 152-ші орынға келіп жайғасты. Жалпы өмір сүру ұзақтығы 72 жасты құрайды, ал басқа да дамыған елдерде Корея, Жапония, басқа да елдер қосқанда 83-82 жасты құрайды екен. Ажырасудың соңғы жаһандық статистикасы 2023 жылғы фактілер мен сандарды, оның ішіндегі ажырасу деңгейі ең жоғары елдердің қатарында Қазақстан. Бұл көрсеткіш бойынша екінші орында. 1000 адамға шаққанда 4,6 адам ажырасады екен. Ал қонақжайлылыққа келетін болсақ, 2023 жылғы көрсеткіш бойынша Қазақстан әлемдегі ең қонақжай мемлекеттер тізімінде 56-шы орынға ие болды. Бар жоғы 77 балл жинаған. Визасыз Қазақстанға 37 мемлекеттің азаматы және 51 елдің азаматтары әуежайда виза ала алады. Өткен жылы Қазақстан рейтингі 57-ші орында болды. Жоғарыдағы сызықта жаңағы Қырғызстан 80 ұпай жинап 53-ші орынға жайғасты, ал Ресей болса 64-ші орында. Соңғы орында Солтүстік Корея, Түркменстан, Ауғанстан 0 балл жинаған екен. 2023 жылға арналған Қазақстан халық тығыздығына келсек, қазақ халқы 2,7 миллион километр квадрат жерге орналасқан. Бұл бір шаршы шақырымға 7 тұрғыннан келеді дегенді білдіреді. Бұл көрсеткіш бойынша әлемде 64-ші орынға жайғасқан. Қазақстанның алдында Чили, ал Қазақстаннан кейін 65-ші орында Замбия елі. 2023 жылғы қарулы күштердің тұрақты әскерлердің саны бойынша әлемдік елдердің рейтингінде Қазақстан 166 елдің ішінде 70-ші орынды иеленді. Рейтингке сәйкес еліміздің қарулы күштерінің саны 39 мың адам. Әскерилендірген құрамалардың саны 31,5 мың адамды құрайды. Білім беру бойынша жаһандық бәсекеге қабілетті халықаралық рейтингте Қазақстан әлемдегі 64 елдің арасында 26-шы орынға келіп жайғасқан. Сарапшылардың пікірінше рейтингтің көшбасшысы ақш, Ұлыбритания, Германия, ал әлсіз позицияда Гватемала елдері орналасыпты. Қазіргі уақытта Қазақстан тіркелген интернет жылдамдығы бойынша 64-ші орынға жайғасқан, 38,3 мегабайт. Интернет жылдамдығы бойынша көшбасшылар Сингапур 193,9 мегабайт, Гонконг 161,2 мегабайт және оңтүстік Корея 160 мегабайт. Жергілікті киберқауіпсіздік индексі бойынша Қазақстан рейтингте 40-шы орынды иеленді. Бұға дейін 83-ші орынды иеленіп келген болатын. Бұл ретте республикада ең арзан мобильді интернет бойынша топ 5 ел қатарына енеді. Мәліметтерге сәйкес миллион тонна мұнай өндіретін елдердің тізімі бойынша Қазақстан мұнай қоры бойынша 11-ші орынға ие болды. Қазақстан көлемі 30 миллиард баррель болатын мұнай қоры бойынша елдер рейтингінде әлемде 11-ші орында. Тізімде 1-ші орында Венесуэла, онан кейін Сауд Арабиясы, Канада, Иран, Ирак, Кувейт, Ресей, Ливия және Нигерия. Уран қоры бойынша 2-ші орын Қазақстанға тиесілі. Азия елінде әлемдік отын қорының 11,81% бар. Бұл дегеніміз 629 мың тонна уранға тең. Қазақстанда құнды ресурс өндірілетін 16 кен орны тіркелген.
2023 жылы әлемдік ең спорттық елдер рейтингінде Қазақстан 81 елдің ішінде 30-шы орынға ие болды. Қылмыстық индекс бойынша әлемдік рейтингте 2023 жылдарда алғашқыда Қазақстан 142-ші орында болса, қазіргі таңда 48-ші орынға ие болған. Рейтингтегі мәліметтер Тенгриньюс және Информбюро ақпарат көздерінен алынған. Жалпы видео ұнаса, пікіріңізді қалдырып, қолдау көрсетуді ұмытпаңыз. Қазақ контентінің дамуына үлес қосайық.